Арма көрермен, телеэфирде Астана Тайм, студияда мен Бекболат Сатуов, сурдо аудармашы Айсулу Баяндиңқызы, бүгін көретіндеріңіз. Алматы қаласы халқының саны 2 миллионнан асты. Мегаполиске сырттан көшіп келуші көп, туу көрсеткіші де жоғары. Жылына 22 мың сәби шала туады. 33 нәрестенің салмағы бір келіге жетпейді. Бұл ең төмен дене салмағы болып саналады. 500 граммды шақалақ қалай адам болады? Оларға ерекше күтім керек пе? Жемқорлық туралы хабарлағандарға сияқы беріледі. Осыған дейін 57 азамат 15 миллион теңге алған. Қылмысты әшкерлеуге әсіресе батыс қазақстандықтар белсенді. Келер жылдың бірінші қаңтарынан бастап ең төменгі жалақы мөлшері 70 мыңнан 85 мың теңгеге көтеріледі. Елімізде 1 миллион 200 мыңнан астам азаматтық қызметкер бар. Олар орман шаруашылығында есеп және аудит, экономика, заң, әлеуметтік қорғау, мәдениет және мұрағат салаларында еңбек етеді. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша 2024 жылғы 1 қаңтардан бастап ең төменгі жалақы мөлшері 70 мың теңгеден 85 мың теңгеге дейін артады. Осының арқасында меншіктің әртүрлі нысандарындағы кәсіпорындарда барлық салаларда жұмыс істейтін 1 миллион 800 мыңға жуық жалдамалы қызметкердің, оның ішінде 350 мыңға жуық бюджет қызметкерінің ақшалай табысы өседі. Алматы тұрғындарының саны 2 миллион 200 мың адамға жетті. Биыл қала халқы 17 625 адамға көбейген. Ұлттық статистика бюросының мәліметі бойынша 2023 жылдың қаңтар 42-інде 2022 жылға қаңтар 42-пен салыстырғанда жаңа туған нәрестелер 1,9%-ға, ал өлім жітін 6,3%-ға аз тіркелді. Демографтардың айтуынша, халық санының өсуінің негізгі себебі туу көрсеткішінің артуы. Соңғы 10 жылда елімізде туу көрсеткіші 16,9%-ға өскен. Ал 2021 жылы бұрын-соңды болмаған нәресте бумы болды дейді. Биылғы пандемиядан кейінгі жылы 446 491 бала дүниеге келіпті. Тәуелсіздік алғаннан кейін 90-шы жылдарды бастап, біз үлкен жаңағы көші-қон қандастарды осы Қазақстанның жеріне көшіру туралы саясатты үлкен көлемде жүргіздік. Еуропалық әсіресе этностар жаңағы орыс, украин, неміс этностары біздің өздерінің тарихи отанына орала бастады. Осының бәрі біздерді 2012 жылдан бастап осы уақытқа дейін бізде теріс көші-қон сальдасының қалыптасуына әсер етті. Бұл дегеніміз елімізге көшіп келушілердің санынан көшіп кетушілердің саны басым болды. Көші-қонның оң нәтижесі, яғни оң сальдосы бізде биыл ғана болады деп күтілуде. Қазақстанда жылына 22 мың бала шала туады. Бұл дүниеге келген сәбилердің 5%. Бүгін 17-ші қараша дүниежүзілік шала туған нәрестелер күніне орай тілшіміз шалабайлардың жағдайымен танысты. Айлана осыдан 2 ай бұрын дүниеге келген. Туғанда 963 грамм болған сәбидің салмағы қазір 2 келі 200 грамм. Анасының айтуынша қызы 27 аптада туып, арнайы медициналық құрылғыда жатқан. Сәби 4-5 күн бұрын ғана палатаға шықты. Қызымыздың жағдайы қазір жақсы. Біраз уақыт реанимацияда жаттық, қазір ОВН-да жатырмыз. Дәрігерлерге үлкен алғысымыз шексіз. Әлемде жыл сайын 15 миллион нәресте шала туады. Яғни орта есеппен әрбір 10-шы бала мерзімнен бұрын дүниеге келеді. Өмір есігін мерзімнен бұрын ашатын сәбилердің саны жылдан жылға артпаса азаяр емес. Қазір 27 немесе одан да аз аптада 500 мың грамм салмақта туатындар көп. Медицина тілінде мұндай балаларды экстремалды шала туған нәресте деп атайды. За 9 месяцев. 9 ай ішінде аурухананың акушерлік блогында барлығы 5577 сәби дүниеге келді. Оның 358-і шала туған. Бұл 6,4%. Соның ішінде 33 нәрестенің салмағы бір келіге жетпейді. Бұл ең төмен дене салмағы болып саналады. Экстремалды шала туған нәрестелердің өмір сүру деңгейі 61%. Бұл нашар көрсеткіш емес. Шақалақтың шала тууына себеп көп. Ең алғашқысы жүкті әйелдің ерте мерзімде есепке алынбауы. Сонымен қатар созылмалы соматикалық аурулары да баланың мерзімнен бұрын тууына әсер етеді. Әйел кісілердің зиянды әдеттері, темекі шегуді жетегінде, сонда зиянды әдеттер негізгі себепкер болып есептелінеді. Одан кейін әйел кісінің өзінің жұмысына байланысты өнеркәсіптік зиянды заттармен жұмыс жасайтын кісілер болуы мүмкін. Соның да себебінен ерте туып қоюы. Құрсақтағы сәбиінің 12 мүшесі сау болуын тілеп жүргенде ай күні жетпей ерте босанып қою қай ата-анаға да оңай емес. Шалабайды дүниеге әкелген соң оның адам қатарына қосылып кетуіне ең алдымен анасының қолдауы қажет. Сондай ақ анаға да психологиялық көмек керек. Осы орайда аурухана дәрігерлері мерзімнен бұрын босанған аналарға жан-жақты қолдау көрсетеді. Если мама у нас психологически
Егер жаңа босанған әйел ашуланып, уайымдайтын болса, оған психологтар көмектесет. Мейірбикелер мен дәрігерлер де анамен тығыз байланыс орнатып, оған жағдайды түсіндіруге тырысады. Баланы анасына қауыштырғанға дейін барлық ережелер ескертіліп, қандай қолдау керек екенін айтамыз. Анасы баласын дұрыс ұстауды, тамақтандыруды үйренген соң ғана палатаға шығарамыз. Мамандардың айтуынша, мерзімнен бұрын туған балалардың 70-80% өмір сүруге қабілетті. Динара Жақсыбайқызы, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс. Елімізде жемқорлық туралы хабар берген 57 азаматқа 15 миллион 200 мың тенге сыйақы берілді. Бұл туралы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы ұлттық бюросы хабарлады. Көшті Батыс Қазақстан облысы бастап тұр. Онда парақорлықты әшкер еткендерге 4 миллион 800 мың тенге төлінген. Ал атыраулықтарға 2 миллион 300 мың тенге берілген. Солтүстік Қазақстан мен Маңғыстау облыстарында 800 мың тенгеден астам сыйақы берілді. Өлтірді, зорлады, алдап кетті. Соң кездері осы тектес жаңалықтарды жиі естейтін болдық. Әділдік іздеп шыр-пыр боп жүрген жанды жиі көресің. Амалы таусылғандар шетелдік сотқа жүгіне бастаған мемлекет басшысы бұл елге абырой әкелмейді деді. Президент бір жыл бұрын жалпыұлттық референдумда бұдан шығатын жол заң үстемдігімен әділ төрелік екенін айтты. Сот жүйесіне өзгертулер енгізіп, құқық қорғау институттарын күшейту бойынша нақты тапсырма берді. Содан бері жағдай өзгерді ме? Аружан Задабек сараптайды. Былтыр жалпыұлттық референдумда конституцияға өзгерістер мен түзетулер енгізілді. Конституциялық соттың құрылуы да сол түзетулердің бір бөлігі болды. Бақылаушы орган тәуелсіз Қазақстан тарихында бұған дейін де болған. Дәлірек 1991 жылы құрылып, 1992 жылы жұмысын бастады. Бірақ 1995 жылы оның орнына сот жүйесіне кірмейтін конституциялық кеңес құрылды. Енді бұл екеуінің ара жігін ажыратып алайық. Конституциялық кеңес ол ата айтып тұрғандай бар жоғы кеңес береді. Ол кеңестің қандай бір міндеттемелік күші болмайды. Ал конституциялық сот алдына түскен мәселені қарап, нақты шешім шығарады, билік етеді. Құқық қорғау институттарын күшейту. Конституцияның ең жоғары заңды күші бар ата заңымыз еліміздің бүкіл құқықтық жүйесінің тірегі. Алайда белгілі бір заң актісі немесе шешім оған сай келеме деген сұраққа нақты жауап беру қиындық тудыратын кездер болады. Көптеген мемлекетте конституциялық сот институты бар. Оған кез келген адам өзінің сауалын жолдай алады. Бірегей институт қазір әлемдегі озық елдердің барлығында бар. Конституциялық сот 1920 жылы алғаш рет Аустрияда пайда болды. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Германияда құрылған. 1963 жылы Югославияда, 1986 жылы Польшада, ал 90-шы жылдардың басында Шығыс Еуропа мемлекеттерінің бәрінде және Ресейге жұмыс деп бастады. Сот жүйесінде бізде кішіні керек сұрақтар өте көп әлі. Соттарды тағайындау жағында, соттағы шығып атқан шешімдерге байланысты, ашықтығына байланысты, ол бізге кәдімгі қара жәшік сияқты етін сот жүйесі. Бұл қалай шығарылып жатыр, не үшін олай шықты деген сияқты. Бұл сот жүйесіне үлкен қадам жасау керек. Сот жүйесіне үлкен серпін беру керек арғай дамыту үшін. Қазақстан өзін демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырды. Оның ең қымбат қазынасы адам және адамның өмірі, құқықтары мен бостандығы. Еліміздің кепілі конституцияның алғашқы бабы да осы бір қанатты сөздерден басталады. Президент айтқан өзгерістердің мақсаты да осы. Конституциялық сот жұмысын енді бастаған кезде адамдар оның қызметін, функциясын дұрыс түсінбей жатты. Сондықтан да конституциялық соттың құзыретіне қатысты емес, немесе басқа да мәселелер бойынша көптеген өтініштер келіп түсті. Мысал айтатын болсақ, 40%-дан аса өтініштер жалпы юрисдикциялық соттардың шешімдерін қайта қарау бойынша, немесе жаза мерзімін қысқарту, үй алып беру сияқты енді неше түрлі өтініштер келіп түсті. Бірақ енді қазір ол өтініштердің сапасы біршама жақсарды. Біз халықаралық тәжірибені жиі үлгі етеміз. Ендеше ағыш мемлекеттік департаменті жасаған мына бір баяндамаға зер салсақ. Ұйым 2020 жылы еліміздегі адам құқығы мен бостандығына қатысты көлемді баяндама жасады. Сөйтіп адамдардың бас бостандығын шектеу кезінде өрескел заң бұзушылық көп екенін анықтаған. Тіпті азаптау көріністері әшкереленген. Заң үстемдігі осындай мәселені алдын алады, дейді саясаттанушылар. Ертең бір депутат бір мәжіліс бір заңды қабылдаса, бірақ ертең бір азамат сол заңды көріп, конституциялық сотқа барып, былай айтады. Осы заң біздің ата заңымызға қайшы болып жатыр. Енді конституциялық сот осы заңды ашып оқып, ертең өз шешімін айтады. Я дұрыс, осы заң
конституцияға қарсы болып жатыр, оны алып тастау керек деп айтады. Заң үстемдігінің қайта жандануы құқық саласын дамытуға айтарлықтай серпін беретіні белгілі. Өйткені оны қамтамасыз етпей, әділетті әрі нарықтық экономиканы құру, жеке меншікті қорғау, бәсекелестікті арттыру және сыбайлас жемқорлықты жою мүмкін емес. Ружан Задабек, Олег Федоров, Павлан Жанғозин, Астана Таймс. Елордада су ресурстар және ирригация министрі Нұржан Нұржігітов Қазақстандағы Венгрияның төтенше және өкілетті елшісі Отто Иван Ронамен кездесті. Олар Қазақстан мен Венгрияның су саласындағы ынтымақтастығын талқылады. Бұдан өзге 20 қарашада Будапеште өтетін халықаралық су форумы туралы айтылды. Оған су үнемдеу технологияларын әзірлеуші ірі компаниялар қатысады. Қазақстандық бизнесмендер де барады. Бұл ең алдымен судың жиналу мәселесі, содан кейін оны үнемдеу ұтымды пайдалану және суды үнемдейтін технологияларды қолдануды арттыру, әрине автоматтандыру және цифрландыру мәселелері бірінші орында шешілуі тиіс мәселе. Елімізде егіс алқаптарының электрондық картасын алу кейінге шегерілді. Енді фермерлерден 2026 жылдың 1 қаңтарына дейін субсидия алуға өтінім берген кезде егіс алқаптарының электрондық картасы талап етілмейді. Ауыл шаруашылығы министрінің бұйрығымен өсімдік шаруашылығы өнімінің өнімділігі мен сапасын арттыруды субсидиялау қағидаларына егістіктерді цифрландыруды 2026 жылға дейін қалдыру жөнінде өзгерістер енгізілді. Өзгерістер фермерлерге жер учаскелерін тәртіпке келтіруге, ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер учаскелерін цифрландыруда аяқтауға, ал Қазақстан ғарыш сапар акционерлік қоғамына дақылдарда тану спектрін кеңейтуге мүмкіндік береді. Елімізде біраз шаруа басым бағыттағы дақылдарды субсидиялауға өтінім беру кезінде қиындықтарға тап болды. Себебі егіс алқаптарын дұрыс цифрландыру мүмкіндігі болмады. Биыл еліміз бойынша 17 миллион тоннаға жуық астық жиналды. Сала мамандары қолайсыз ауа райына қарамастан егіннің бітік шыққанын айтады. Әрине, бұл орайда дала түсінде ала жазда еңбек еткен шаруалардың еңбегі орасан. Төскейін толтыра мал өргізген жандарда ел экономикасын арттыруға үлес қосып отыр. Ауыл шаруашылығы, тамақ және өңдеу өнеркәсібі қызметкерлері күні қарсаңында еңбегі елеулі азаматтар туралы айтамыз. Тілшілерге сөз берейік. Қызылжарда биыл 4,5 миллион гектардан астам алқапқа егін егілді. Ылғалдылық көрсеткіші мейлінше төмен болғанмен шаруалар гектарынан орташа 11 центнерден алған. Ал кейбір диқандар жеке тәжірибесінің арқасында гектар шығымдылығын 2 тоннадан асырған. Мәселен, Владимир Кан ауыл шаруашылығы саласында 37 жыл еңбек етеді. Дәнді және майлы дақылдарды өсірудің қыр-сырын меңгерген маман бүгін облыс әкімінің алғыс хатына ие болды. Мы выращиваем как пшеницу. Бізде 3,5 мыңға жуық егістік алқаптары бар. Бидай мен зығыр өсіреміз. Егін егіп қана қоймай, оны қайта өңдеу ісін де меңгердік. Зығыр майын жасап экспортқа шығарамыз. Биыл Қазақстан тарихында алғаш рет бұл өнім түрін Жапонияға жібердік. Бүгін біздің еңбегіміздің еленіп жатқанына дән ризамыз. Ал Гүлігі Ылдымыров көкөніс өсіру ісін жолға қойған. Шаруа жылыжайларға басымдық беріп, Қызылжар өңірін қысы жазы қияр қызанақпен қамтып отыр. Бірнеше гектарға жайғасқан жылыжай кешенінде біз қияр мен қызанақ өсіреміз. Биыл 300 тонна одан артық өнім алдық. Барлығы ішкі нарықта саудаланып жатыр. Бүгін бір қатар шаруа марапатқа ие болды. Билік тарапының бізге ілтипат білдіріп отыратыны қуантады. Себебі еңбек бағаланып отырса, адамның ынтасы еселене түседі. Солтүстік Қазақстан облысында 5,000-ға жуық ауыл шаруашылығы кәсіпорны бар. Бұл салада 90,000-ға жуық адам еңбек етеді. Ал өндірілген өнім көлемі 775 миллиард теңгеге жуықтайды. Павлодар облысы да шаруалардың кенде емес. Мал өсіріп егін еккен фермерлер баршылық. Барлығы да еселі еңбектің арқасында жетіске жетіп отыр. Соның бірі Манат Алған барып, ол Павлодар облысына қарасты Екібастұз ауылдық аймағының Шідерті ауылында туып өскен. Қазір осы ауылдағы үлкен бір шаруа қожалықтың иесі. Бүтін бір елді мекеннің дамуына ықпал етіп отырған кәсіпкер. Қожалықта 5,000-ға жуық түлік бар. Шаруа қазақтың асыл тұқымды ақбас сиырлары мен жылқысын өсіруді қолға алған. Малға сондай құштарлығым бала кезімде бүкіл ауылдың қой ешкісін сиырын түгі жатқа танитынды. Бүкіл ауыл кеш жақын келген кезде ауылдың кісілері келіп, мен енді сұрайды, мен ана қойым жоқ, мына қойым жоқ, мен айттым, сіздің қойыңыз ана жерде тұр, сіздің үйіңіз мына жерде тұр деп айтып бергем, солай айтып беретін. Содан шығар мен енді малды өте жақсы көрдім, мал енді баққанға бітеді дейді ғой. Кейіпкеріміздің шаруа қожалығын құрғанына биыл тура 23 жыл толды. 12 бастан басталған төрттүліктің қарасы қазір мыңдаған малға жеткен. Шаруашылықта ауылдың 50-ге жуық тұрғыны жұмыс істейді. Олардың барлығына тұрақты жалақы мен материалдық көмек көрсетеді.
айлық. Вахлы, жемшуіміз қыстық көмегі, жана отын судан көмірі бар, нөменесі бар, жігіттердің жана 4-5 семян жалыз мені қанығы емес. Жалпы көмегі несі. Қысқасын айтқан дейінде қолайлы, ауылдық жердің қайлы, жалақысы жана қаладан кем емес. Ауылдың балалары қалада тентіре бергенден қарағанда, ауылдық жерде көп жағдайы жақсы болып тұрды ауылдың балаларына осындай жұмыстың. Шаруа өзі де бала кезінен мал баққан, сондықтан да төрттүліктің жайын жақсы білет. Осынау қалың малды қыстан жұтатпай алып шығу да оңай емес. Сол себептен де қыстың қамын жазан ойластырып қойған. Малды бағуда өзіндік әдісті қолданады. Осындай халға жұмысқа жету үшін әрине күні-түні жұмыс істеу керек, еңбек ету керек. Еңбек етсең енді оны түгел меніңше болады. Және де мына үкімет жағынан да үлкен көмек болу керек ол үшін. Мен солаймын, осы үкіметтің жағынан үлкен көмектің арқасында, мына ауыл азаматтарының арқасында, Алла Тағаланың бір жағынан өзіне қолдағанның арқасында мен осындай халға жеттім деп ойлаймын мен. Ата кәсіпті серік еткен шаруа кішкентайдан малға қырағы болып өскен. Негізгі мамандығы да тікелей мал шаруашылығымен байланысты. Қазір Екібастұз қалалық мәслихатының депутаты ретінде халықтың сөзін сөйлеп жүр. Өзгеріс Қонар, Абзал Құрманкин, Астана Таймс. Таразда ұлттық ұланның 42 сарбазына жоғары оқу орындарының гранты табысталды. Енді сарбаздар ұлттық бірыңғай тестілеуге қатыспай-ақ, 2 жыл ішінде грант ұсынған оқу ордасына түсе алады. Бір жыл әскерде болып, үйіне қайтуына бір ай қалғанда осындай қуанышты хабар естіген сарбаз саптан шығып алғысын айтты. Енді жауынгер санаулы күннен соң әскерін аяқтап, Астанадағы Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетіне жол тартпақ. Мен мына жерде әскер сапында жүріп, осы жаққа грантқа түскеніме өте қатты қуаныштымын. Және бұл университеттің өзінің ұжымына да алғысымды білдіргім келеді, себебі осындай әскери қызметшілерге осындай мүмкіндік беріп отқанына. Мұндай тегін білімді еліміздің 70-тен аса университеті ұсынып отыр. Жалпы биыл конкурсқа республика бойынша 17 мыңнан аса сарбаз қатысқан. Срочник 02 деген бізді бағдарлама бойынша, соның бүкіл бағаларын барын есепке алып, соңында қорытынсын шығарып береді. Олардың жауынгерлік даярлықта жоғарғы көрсеткіштері үшін, үлгілі тәртібі үшін ұсыныс береміз. Бұл енді алдағы уақытта одан арғай жалғасады. Менің ойымша, бұл мына біздің болашақ сарбаз боламын деген азаматтарға да жақсы мотивация деп ойлаймын. Ақмола облысы Степногорск қаласының инфрақұрылымы дамып келеді. Газ қазандығын салуға жоба әзірленіп, жер учаскесі бекітілді. Осы уақытқа дейін 35 шақырымнан астам жол жөнделді. Жеке инвесторлар есебінен 500 орынға лайықталған қалалық мешіттің құрылысы жүріп жатыр. 400 орындық мәдениет үйінің жобасы әзірленді. Халықты қолжетімді бағадағы баспанамен қамту мақсатында 45 пәтерлі тұрғын үй салынуда. Өңірдегі іргелі істер туралы тілшіміз айтады. Биыл Степногорск қаласында қуатты өңірлер. Ел дамының драйвері ұлттық жоба аясында несиелік 3-5 қабатты тұрғын үй бой көтеруде. Оған қалалық құрылыс, сәулет және қала құрылысы бөлімі жауапты. Құрылыс жұмыстарына бюджет есебінен 1 миллиард 730 миллион теңге бөлінді. Общая площадь застройки 2399 квадратных метров. Құрылыстың жалпы ауданы 2,5 шаршы метр. Бұл нысандардың құрылысына отандық өндіріс материалдары пайдаланады. Олар кірпіш, цемент, арматура, бетон. Барлығы отандық өнім. Бұл құрылысқа 45-ке жуық қызметкер, 70-ке жуық техникасы бар мердігер жауапты. Бұл үйді жыл соңына дейін пайдалануға беру жоспарланған. Айта кетейік, бұл 400 отбасы қоныс тойын тойлаған болатын. Құрылыс жұмыстарының көлемі 7,1 миллиард теңгені құрады. Нақты көлем индексі 75%. 1613 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Бүгінде Степногорск қаласында баспана кезегінде 2000-нан астам адам тұр. Келер жылы тағы 3 тұрғын үйдің құрылысы басталмақ. Архив ел тарихының қайнар көзі. Ақтөбе облыстық архивіне 100 жыл толды. Осыған орай архив ел тарихының шежіресі атты салтанатты шара өтті. Сондай-ақ тарих және архив атты тың деректерді анықтау және зерттеу мәселесі бойынша ғылыми тәжірибелік конференция болды. Ақтөбе облысының мемлекеттік архиві 1920 жылдың 12 шілдесінде құрылған. Алғашында мұнда 2 ғана қызметкер болған, қазір 48 адам еңбек етеді. Бір ғасырлық тарихы бар мекеме мәдени тарихи құнды құжаттарды сақтау, есепке алу, жинақтау және құжаттардың құндылығын сараптаумен алысып келеді. Қазір облыстық мемлекеттік архивте 712 мың сақтау бірлігін қамтыған 1626 қор сақталған.
Енді ол құжаттардың барлығын 1917 жылдан басталады. Партия құжаттары, өзіміздің жергілікті атқару органдарының құжаттары, ғылыми-техникалық құжаттар, аудио-визуалдық құжаттар, фото, фоно, кино дейміз. Бүгін Ақтөбе облысы архивіне 100 жыл және Ұлы Отан соғысы тарихынан атты екі еңбектің тұсауы кесілді. Сонымен қатар алдағы уақытта 20-30 жылдары ел билеген Ақтөбе өңірінен шыққан тарихи тұлғалардың өмірі мен қызметі жөнінде тарихи еңбектер жарық көрмек. Тұлғаларды жазып солай зерттеу керек. Мысалға мен бүгін әке осында сыйға тартқан Ыдырыс Көшкінов 30-шы жылдары осы Ақтөбе облыстық атқару комитетінің төрағасы болып 2 жыл қызмет атқарған. Біз соны орталық мемлекеттік архивте кітап қылып шығардық. Мерекеге орай ұйымдастырған салтанатты жиынға президент кеңесшісі Мәлік Отарбаев қатысып, мемлекет басшысының құттықтау хатын оқып берді. Саланың үздік мамандары құрмет грамотасы мен алғыс хаттармен мерейтойлық төсбелгілермен марапатталды. Елордада үздік салық төлеушілер марапатталды. Қаржы министрлігінің ұйымдастыруымен өткен шарада салық тәртібін бұзбаған, қоғамға пайдасы сіңген кәсіпкерлер 20 номинация бойынша жеңімпаз атанды. Оза шапқандар еліміздегі 2 миллион 300 мың бизнес өкілдері арасынан таңдалып алынған. Шара алғаш рет 2016 жылы өткізілген, былтыр қайта жалғасын тапты. Ұйымдастырушылар әр осындай акцияларды жиі өткізу арқылы кәсіпкерлерді өз еркімен және уақытылы салықты төлеуге ынталандырамыз дейді. Бұл шараның ең маңызды себебі жағы біздің ашық мемлекеттік қызметі ретінде және кәсіпкерлермен ашық диалогқа шақыру. Бұдан басқа әлеуметтік қызметкерлер, өрт сөндіруші, жағы мектеп жұмысшылары соларды келіп өздерінің жағы үздік салық төлеушілерге рахметін айтып көрсету. Шарада ірі және орта бизнес өкілдері жеңімпаз атанды. Тенгиз Шевройл мұнай өндіру компаниясы 2-ші жыл қатарынан үздік салық төлеуші номинациясын иеленді. Өндіріс ошағы 9 айдың ішінде ел экономикасына 10 миллиард ақш долларын құйған. Айтып кетсек, роялти мен салық төлемі мемлекеттік бюджетке қазақстандық қызметкерлердің жалақысы, біздің акционерлік қазақстандық акционерлік компаниямыздың дивидендтер және басқа да мемлекеттік органдарға және қазақстандық компанияларға жасап жатырған төлеміміз. Осы сыйлықта ие болғанымызға, танығанымызға өте ризамыз. Жалпы Қазақстан Республикасының экономикасының дамуына үлес қосып жатырғанымызға өте ризамыз. Биыл еліміздегі үздік жобалардың бірі білім инновация халықаралық қоғамдық қорының құрылғанына 30 жыл толды. Соған орай тағылымға толы олжалы 30 жыл атауымен салтанатты шара өтті. Жиында ұлағатты ұстаздар ұлт болашағы үшін еткен ерен еңбектер үшін марапатталды. Білім мен тәрбие саласында дәстүрлі әрі халықаралық озық тәжірибелерге сүйене отырып, жаһандық дәуірдегі бәсекеге қабілетті тұлғаны қалыптастыруды өмірлік мақсат еткен қордың істеген еңбегі ұшан теңіз. Осы уақытқа дейін ел аумағында 32 білім инновация лицей-интернатын, бір колледж, спектрум халықаралық балабақшасын, 8 жекеменшік мектеп пен университет салып үлгерген аталмыш ұйымның жеткен жетістігі жетерлік. Бүгінгі салтанатты шарада оқу ағарту министрі мемлекет басшысы құттықтау тілегін жеткізіп, ұлағатты ұстаздарды марапаттады. Баршаңызды білім инновация лицейлерінің құрылғанына 30 жыл толуымен құттықтаймын. Бұл еліміз үшін айтулы оқиға. Сіздер тәуелсіздіктің алғашқы жылдарынан бастап Қазақстанның орта білім саласын дамыту және саналы ұрпақ тәрбиелеу ісіне зор үлес қосып келесіздер. Білім инновация халықаралық қоғамдық қоры 1993 жылы құрылған. Бүгінде академиялық шеберлік заманауи ұстаздарды жетілдіру, құндылықтарға негізделген білім беру ұйымдарын тиімді басқару секілді бағыттарды қамтиды. Осы 30 жыл ішінде лицейлеріміз оқудың, ізденістің, өсудің, дамудың үлгісіне, яғни сапалы білім мен саналы тәрбие берудің үлкен қауымдастығына айналды. Бүгінгі күні ұлттық құндылықтарды бойына сіңіріп,
заманауи білімді игеріп жүрген шәкірттеріміз үшін бұл мектептер білім мен сүйіспеншіліктің тоғысқан мекені болып отыр. Осы уақытқа дейін инновация түлектері пәндік олимпиада мен жоба жарыстарында халықаралық деңгейде түрлі медальдар мен марапатталып жүр. 2012 жылы Тараз қаласындағы білім инновация лицейі халықаралық олимпиадаларда 8 медаль, Ақтөбе қаласындағы математика олимпиадасында 4 медаль жеңіп алып, Гиннестің рекордтар кітабына енді. Балаларды сапалы біліммен сусындатып, есті ғұмырларын шәкір тәрбиелеуге жұмсаған тұлғалар бүгін сый құрметке бөленді. Олимпиада мектептен нәтижесі. Бүгінгі марапат баршаңызға тағы да құтты болсын. Бітірген түлектеріміздің шетелдерде, алыс шетелдерде де оқып, жақсы нәтижеге жеткендер, өзіміздің Қазақстан ішінде де оқып, жақсы қызмет істеп атқандарға біз дән ризамыз. Енді жаңағы айтқандай, сапалы білім мен саналы тәрбиені дәлелдеп келе жатқан бірден-бір заманауи мектептердің бірі деп білемін. Шараға ұлт зиялылары оқу-ағарту министрлігінің өкілдері, ардагер ұстаздар мен ата-аналар қатысты. Үздік қызметкерлер мен мұғалімдерден бөлек зейнетке шыққан ұлағатты ұстаздар мен білім ордасының негізін қалауға үлесін қосқан ел ағалары да алғыс хатпен марапатталып, төс белгі иегерлері атанды. Ақбота Базарбай, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс. Бүгін еліміздің барлық білім ордаларында ұлттық ойын асы ойнаудан челлендж ұйымдастырылды. Игі бастамаға Тобыл өңірінен 450 бала қатысты. Оқушылары 5 табан және 5 асы ойнатып, облыстық турнир деңгейінде ұйымдастырылған спорттық шараға қала оқушыларымен қатар ауданнан келген асықшылар қатысты. Қанат Ықыласбеков 5 жасынан бастап асық ойнайтынын айтады. Еншісінде 200-ге тарта асық бар. Асықтың адамға деген пайдасы асықты ойнап, өзіңе рахат алу. Қазақстан Республикасына барып келдік, 6-шы орын алдық. Ал облыс чемпионым. Асық ойыны жеткіншектің дүниетанымын кеңейтіп, көру қабілетін жақсартып, шапшаң қимылдауға жетелейді, шынықтырады дейді педагог мамандар. Облыс мектептерінің барлығында болмаса да көбінде асық үйірмесі бар. Сондықтан өңір өрендері бүгінгі челленджден тыс қалған жоқ. Белгіленген күні белгілі уақытта 450-ге жуық оқушы асық ойынына қатысты дейді білім басқармасының өкілдері. 1-90 ақындар айтысына арналса, 2-90 осы бізде алтын сақа деп аталады, яғни асық ату ойынын дамыту мақсатында. Негізгі мақсатымыз осы балалардың арасында ұлттық құндылықтарды, ұлттық ойындарды дамыту, және де осы балаларды спорттың осындай түріне баулу болып табылады. Астана Таймс әрмен қарай орыс тілінде жалғасады. Аман сау болыңыздар.